Қарағандылықтарды президент сыйлағанына сары автобус сары уайымға салдыртты. Былтыр Қарағандыға келген сапарында Қасым Жомарт Тоқаев оқушыларға мектепке тегін жүріп тұратын автобус тарту еткен еді. Алайда ата-аналар автобусты салтанатты табыстау шарасынан кейін көрмепті. Жылдар бойы қатынастың зардабын тартып келген тұрғындар енді сары автобусты бағытқа шығарсын дейді. Жаңа жыл қарсаңында Қарағандыға іссапармен келген президент Қасым Жомарт Тоқаев жаңадан салынған 104-ші мектеп гимназиясына Күнгей ықшамауданындағы балаларды тасымалдауға автобус сыйға тартқан еді. Мына кадрларда қуанған тұрғындарды көруге болады. Алайда қуаныш тек сол күні ғана болған екен. Өйткені салтанатты табыстаудан кейін сары автобустың жолға шыққанын көрмедік дейді ата-аналар. Мектепке автобус берген ол. Тоқаев келгенде, ой, мені жүрет деп сайрап алды, Тоқаев кеткенде автобусты қаңыратып қойып қойды. Тоқаев берген май автобус берді, тұр. Олар шешілген жоқ. Неге шешілмей жатыр, неге балалар тасымай жатыр, сол қанша балаларға сол автобусты бөлсе, сапсарға байбет қойып қойыпты, оны берілген жоқ. Ол неге қай уақытта береді ол? Тұрғындардың айтуынша, бұрынғы облыс әкімі Ерлан Қошановтың кезінде Күнгей ықшамауданына қоғамдық көліктер қатынап тұрған. Бір жыл бұрын карантин басталғанда ол көліктер тоқтаған. Одан кейін қалаға барып келу қиындаған. Халықтың барлығына бірдей көлік жалдай беретін қаржы жоқ. Ақыры жол мен қоғамдық көліктің жоқтығынан қазір кейбір оқушылар сабақты үйден оқитын болған екен. Бізде дым жоқ. Соны қарастырсаңыздар, ана жоғарыда отырған басшылар білмеймін не қарап отқан. Осының бәрі сіздердің құлақтарыңызға жетсе екен деймін. Міне неше жыл болды осы мәселе әлі шешілмей келатыр. Автобус жоқтың кесірінен үйде ұстап отырмын. Балаларымыз сабаққа апарамыз, өзіміздің жаман мәшелеріміз бар. Ол енді кейде жол болған кезде апарамыз, жол болмаған кезде апармай қаламыз. Мына автобусты кіргізсек мына Күнгей халқына. Түсірілім тобын көрген әкімдік өкілдері де халық жиналған жерге жетті. Тұрғындар іздеген сары автобус шынымен де пайдалануға берілмеген екен. Тіпті құжаттары да дайын болмай шықты. Білім бөлімінің ақпаратына байланысты және құжаттардың рәсімделуі атқарылып жатыр, яғни оған лицензия керек. Шенеуніктің сөзіне сенсек, күнгейліктер үшін автобус мәселесі осы аптада шешілмек. Жұмадан бастап қоғамдық көліктер үш мезгіл жүретін болады. Диана Сапарқызы, Информ бюро, Қарағанды облысы. Елімізде болып жатқан ең өзекті, өткір, шынайы ақпараттарды елден бұрын білгіңіз келсе, Информ бюроның YouTube арнасына жазылыңыздар. Жазылып қана қоймай, ұнату батырмасын басып пікір қалдырыңыздар. Сөздің шыны керектің барлық шығарылымы да осы жерде болады. Информ бюро, ақиқатын айтайық.